аға, мына азы православие дейді, әлі бітірген жоқ бұл кітапты. Мен өзім оқығанда асықпай оқимын да, өзім сіңіріп. Дұрыс. Онда мында деген жаңа аруақтар туралы, негізі святой дейді ғой. Yeah. Святойлар туралы біраз жазылған екен да. Оның бірнеше дәрежесі бар екен. Он шақты дәрежесі бар. Апостолы дейді, равнопостальные дейді, святители дейді, преподобные дейді, мученики дейді, сөйтіп кете береді. Ал бізде қандай бір айырмашылығы бар ма? Қалай аталады біздің жаңағы әулиелеріміз? Бұның бәрі енді кезінде Абай атамыз да жауап беріп кеткен. Қазір Лермонтты, Бунинді, Потанинді, бүкіл мына орыстың ғұламалан Крыловты, осы қазақтың өлеңімен қара сөзін сөйлеткенде, оның ішінде жан ғылымын қарақсын қосып жібергенде, сонда орыста тұрған қаншама құндылықтарды Құранмен сөйлетіп қойған. Сон Абай атамыз сол, ел түзелді халқым сенде түзел, сөз түзелді халқым сенде түзел деп осыны ескерткен, бұл неден пайда болады? Ең қазіргі қарап отырсаң, мына орыстың тілі өз көп халықтарын ұзын. На француздан да, ағылшындардан қарауды. Оны бұна неден аударма, кәдімгі құл темір ғой, мына перевод қарап отырсаң, орыс арқылы ағылшындарға аударып, не ватсаң, көп сөздер жоғалып кетеді де, бірақ дұрыс аударылады. Ана орыс тіліне ойыңды орыс тіліне жазып, ағылшынға нанан қанап неге салсаң, тез аударып береді де. Енді қазақшаны не қылсаң, тіптен жоғалып кетеді. Сенің ойың басқа жаққа кетіп қалады да, анау сандырақтап кетеді да. Оны енді сосын не істеймін мен оны? Бұны не істеймін мен? Әуелі қазақшамды орысша аударып аламын. Орысша аударып аламын, орысша аударып береді, орысшадан барып ана алсындарға салсам дақ шығады да. Қанша не қалмен келеді барлық. Фильтр болып тұр ғой. Иә, солай, сонан өзі таң қалам. Алла тағала бізді осылай қылып мына орысты екі артаға қойғанның өзінде де мән бар екен ау. Біздің мына таңбамыз кері жыны 9 ңқ ү деген әріптеріміз ұзын ғой. Мына осы 9 таңбамыз ұзын болғанның өзінде де біз мына болашақ мына үнді дамытушы мемлекетіміз мен кезінде осындай ой болды. Зерттей келе шында ол рас болып шықты. Соныменен енді қазіргі бүкіл әлемдегі осындай діннің құндылықтары Тәураттан да гөрі қарап отырсаң, мына орыстар арқылы келген, орыстан Інжілді аударған, орыстан құран, ол бір нақтылық бар да. Сөйтіп осы орыс халқы барлық жағынан биік тұр шында айналып келгенде. Сондықтан мына орыс халқында сынақ көп түседі, әуелі орыс түзеледі негізі. Әлемде бірінші осы орыс халқы түзеледі. Орыс қазақ арқылы түзеледі. Иә, қазақ енді соған келе жатын. Бірақ енді орыс сөзін әуелі қазақ түзелу керек. Енді оны айтып отқан себебім, мен осыны Інжілді қазақшаға аударған екен. Соны мен оқыдым да таң қалдым. Мына сөздерді кім аударған? Бұл қайдан шыққан? Бұл не деген бір керемет деп. Сөйтсем оны кейін түпнұсқасын тауып алдым, орыстан аударған екен да. Сонда орыспен, сонда бір орысшаны бір жақсы білетін негізі қазақ аударған солай. Сондай жағдайды мен таң қалып зерттеп жүріп, осы айырмашылықты байдым, жаңа айтып отқан мынау святый дейді ғой, ол әуле. Қазақша әуле. Бірақ енді әуле маған ескерту бойынша біз енді тірі әулелер болады. Тірі қалпында мына әулелік қасиет меңгергендер. Мен де оны тыңдағанмын. Иә, қасиет меңгерген тірі әуле. Айтады ғой, ол мына өте таза, әділ, тақва, ой оксы әуле ғой дейді да. Ол ана артық деген баспайды. Кезінде мына біз коммунистердің өз әуле болды. Ешқандай ұрлық жасамайды. Қандай адамдық ұстады да. Адамдық ұстану ғой әулелік деген. Бірақ тірімен өл тең емес деген. Өлілердің өзінде де енді әулелердің де өзінің дәрежесі бар екен. Өлілердің өзі әулелер бөлінеді. Сондықтан тірі әуле мен өлі әуле ешқашан тең болмайды. Біз ана өлі әуле ақыреттің әулесімен біз ешқашан да өзіміз тең қыла алмаймыз. Мейлі қандай біз қанғы пір болайық, басқа болсын, бәрін діннің бәрін меңгерейік, біз ана қарапайым ғана ақыретте жүрген қарапайым әуледен Алланың есебінен онан біз артық бола алмаймыз, онан жоғары шыға алмаймыз, тең бола алмаймыз. Содан кейін енді қазақта айналып бүкіл арабтан арабтарда әртүрлі мынау адамдар ибн дейді, әртүрлі сөзді сөйтіп әуелерін сөйтіп қосып атап келгенде, ең бұлардың ең шегі қазір қазақта тұр да. Осыны ешкім аңғармайды. Бұл неге? Қазақта мынау ат қоюды үлкен мән берген.
Қарын ба? Арт қойған мұна табиғатпен де, немен де арымдап қойында, қазақ қалқы жалпы жерге, суға, адам атын бергенде арт қойғыш қазақтан артық әлемде жоқ. Десек де болады да, арт қойға өте мән берген. Сөйткенге сол атты қойды, бірақ біз енді атты қадірлеуді ұмытып кеттік та кейіннен. Сөйтіп өйткен неге? Ол заман дамыды, өтті, көбейдік. Біз атты қадірлеуді ұмытып кеттік. Бұрынғы кеңес кезінде мына бізге мен ағам жаңағы поштада жұмыс істеді, соң күлетін деген. Кемпірлер келеді. Пенсиясын алға келеді ғой. Келетті енді айтана фамилияң атың кім десе. Бергеш ай, бергешті бір баланша, я біреу ертіп келеді. Әкеш сені оқып берші дейді. Анау несін паспортын оқып береді. Кінішкісінде дейді. Сөйтсе ол неге десін? Ой, маған айтуға болмайды дейді да. Сонда қазақта ешқашанда әкесінің, үлкеннің бәрін ат қойын, қайнаға дейді, солай ғой. Мына тіптен келінің өзінің сіңілдерін, күйеуінің сіңілдерін атамаған, ат қойған. Осыны бұл біз атты қадірлеген мынамыз. Ат деген бар, атау деген бар. Яғни, атау деген есім. Яғни, біз үлкеннің өзінде пәленшеке, түгеншеке дейміз. Айеке, бәке, сәке дейміз да, атын атамаймыз. Ол өйткен неге? Онда тұрған Алланың міндеттерге құдайлық сипаты бар деген. Міне, жаңа айтқан орыстар айтып отыр ғой, бізде керінше әр атта бар. Мысалы, Айболат деген ат бар ма? Айболат деген кезде өмірден әулетсе, Айболатты қадірлеу керек. Сондықтан сені ол анау сондай бір ұқсас, я бір қайнағасы бар, үлкенгісі бар ма? Ол сенің атыңды анау атамайды. Айеке дейді, я басқа ат қой болады. Пәлінші қайнаға, я пәлінші аға деген сияқты. Міне қазақ біз атты қадірлегеміз, бірақ сол енді біз құжат жүзінде қалай ат алуды осыны жоғалтып алды. Алла тағала бізге сынақ қылып та, бізге мына орыспен қосты, бізге енді Пәленшеевич деп кейіннен оны ұлы деп өзіміз өзгерттік, дұрыс. Мысалы, мен Байтас Тоқбұрын Кескірұлы. Міне. Мен ешқашанда Байтас деген атамды атамаймын да. Оф, Байтаспын. Кім десем, кімнің арқасын Байтаспын деймін да. Міне осы. Соның тегімін деймін атаймын да. Кескірдің ұлымын. А қазір осының бәрін алыптан жойып жіберді. Сөйтті де алыпта мінекей қазір Бейбіт Сарыбай, Ұлықпен Еспан, Майра Орынбек деген сияқты. Мен осы бәріне алыпта осы нені? Біз осы біз киені жүйені бұздық. Кейін жоғалттық. Ат деген кейін жоғалтты. Яғни есім мен аттың арасын жалғап жіберік. Бізге менің атым Тоқбұрын болса, мен өлгенше ол атым мен. Өлгеннен кейін ол аттың есім болады енді. Міне көрдің ба? Ол есім болады. Есімге жатады. Осылай Алла тағала міне Алланың 99 көркем есім сипаты деген міне қазақтығына барда міне. Сондықтан онда әр сол 99 Алланың берген қасиетін біреуі, ең болса біреуі, немесе 10-ы немесе 20-сы сол ана тұрған өлілердің әулиелерде тұрады. Міне. Ана сондан әулиелік аттары. Сондан әулиелік аттың дәрежесі болады. Әли әулиеде өзінің сатысы болады, дәрежесі болады. Оны енді былай да атайды бізде. Қазақта енді қарасаң, ата дейді. Ол ата деген ол сол жоғарғы дәрежелі әулеттер шыққандар. Немесе ана дейді. Ана деп болған бұның бәрі, мысалы, ол тірі адаммен байланысы, мына өлілермен байланысы. Айша ана десек, ол өзінің дәрежесі жоғарғы. Ал егер де біз енді екінші оныңғы төменгілерін біз әруақ дейміз. Әруақ. Айша әруақ десек, онда ол анадан төменгі дәреже әулелік. Немесе басқа бір мысалы Түктібай ата десек, ол жоғарғы дәрежесі әруақ. Егер де Түктібай әруақ дейтін болсақ, ол төменгі дәрежесін айтамыз міне. Осындай біз осы екі дәрежесін міндет. Енді әруақ деген тағы бар. Бұны біз қазір тілдік қорғақ енгізе алмай отырмыз. Әруақ қиын. Түсінбейді. Әруақ пенен әруақты ажырата алмайды. Біз ол бірте-бірте біз сөзде өнер деген нәрсе ғой. Біз осы заманға қарай абай атамыз ғой, мен сөз деп кеттім деп. Осы заманға қарай енді біз бәріміз абай болуымыз керек. Осы жұртқа ақпараттың басында жүрген бәрі біз сөздеуіміз керек. Сөзде өнермен айналысуымыз керек. Сол дұрыс сөйлей білуіміз керек. Осындай жағдайда ғана біз дұрыс сөйлемегеннен кейін біздің қазақтың сөзінің қуаты жоғалып кетті, кеш жоғалып кетті. Сен атыңды қазір андай әкенің атына есімде жалғамағаннан кейін сенің сөзіңде пәтуа кетіп қалды. Сенің көзіңде қуат кетіп қалды. Егер де сен атыңды әкеңді ұлықтайтын болсаң, соның бәрін Құдайдың бұйырғанымен жүретін болсаң, сенің сөзіңде пәтуа болады. Сонан кейін сен қазақ сөзін өзінің орнына пайдаланатын болсаң, сен уже, опшым деген сөздерді алып тастап, орыс сөздерін алып тастап, қазақ таза өз сөзімен пайдаланатын болсаң, сенің сөзіңде
пәтуа болады. Егер сен сөзіңде пәтуа болатын болса, Алла Тағала саған Құран арқылы саған сол әрекет беретін қасиетті береді. Яғни Құраннан кіріп береді. Міне осымен мен орысша сөйлемей қаншама шаттығып айналысқаным арқасында Алла Тағала маған Құраннан екі кілт берді. Сол екі кілттің арқасында қазір мен арабша ешқашандай оқыған емеспін. Арабша жаттап алдым, онда мына кирилица менен жаттап алдым. Енді қазір мен енді соң осы жерін қатым Құран шығарып отырамын. Қатым Құран жұрттың аты менен қатым Құран есімін ұлықтайым. Аруақтардың есімі ғой енді. Мен шолар құдірет, солардың бақшы, ол кім болсын, қалай болсын, біраз уақыттан хабар келеді. Жағдай түзеліп атады. Анаған шипа беріп атады. Аруақтар бас көтеріліп атады. Бұны кім істеп отыр? Бұны Құдай беріп отыр. Құдай неге беріп отыр? Қазақтың тіліне берген Құдайдың осы құдіреті ғой. Тілден пайда болып отыр, ділден пайда болып отыр. Мен ділімді, тілімді ұлықтағаннан кейін Құдай енді мені осындай жоғары дәрежені көтеріп отыр міне. Үн қосып отыр. Үн қосып отыр, яғни оның қызметшілері бар. Сондықтан енді не істеуіміз керек? Біз әр қазақ баласы дінді меңгерген, әр өзін әуле болғысы келетін, болашақта сені бір әуле таза деп атаса екен дейтін болсаң, сен сонымен міндетті түрде шұғылдан. Енді оның сенің өзің дұрыс бұрысын қайықтан білесің. Онда барлық бүкіл исламды айтқан мүміннің ерекшелігі қандай? Оның дұғасымен дегенде. Сен берген батаң, сен оқыған Құраннан дұғаң сен қабыл болады міндетті түрде. Сонда сен дұғаң қабыл болса, батаң қабыл болса, онда сенің мына атың есімге айналған деп не. Атың есімге айналса, енді сен Айболат деген ат емес, сен Айболат деген есімді алғаның болады. Соған байланысты қазір ата жолында енді қосымша ат бере бастады. Яғни сенің қазір уақытың өтті, қызмет жасап аттың, енді сенің ана әулелік жүйеге жалған сен қуатты беріп алуға келетін болсаң, саған бір күні саған айтылады батада аруақтар. Сенің енді сен тұйғындық қойдық, сенің мынандай деген атың бар. Енді менің атым Ақжолтай деп. Маған соған Ақжолтай деп қойды. Мен Ақжолтай деген десем, сөйтсем болып, бүркіт тұқымдас құс екен ғой. Кейіннен барып қарасам үйге бордаға бір күні мен сұрадым, мен Ақжолтай деген оны ешқайда таба алмадым, неде жоқ, ол қандай құс деп. Бір күні қарасам бордаға кірсем, мұзбенін суретін салып қойыпты. Оны балам айтқан, мынаны көшіріп алу керек деп жүрген, кәдімгі бүркіт сияқты құс екен. Сөйтіп жүрген енді оны қалай, енді мен Ақжолтайды қайдан көремін деп өзім армандап жүрдім ғой. Сөйтіп мына Ақтөбеге барып, Бойшыл қарағандының басына баратқан кезде қасымдағылардың мән бермейді. Мен айтам, анау тұр, Ақжолтай тұр, Ақжолтай тұр деп айтпадым ғой. Олар мән бермейді, қаратты да бүйтті қойды. Кәдімгі бүркіт сияқты құс, төсі тұмсығы ақ, кәдімгі керемет сол құсты да Ақжолтай. Міне, ол бар құқы Ақжолтай деген құс. Енді сол Ақжолтай деген не ол? Оның демек оның бір киесі бар да, оны алған анау мына құстар жолай алмайды, қашады. Ол келсе бір сондай бір белгі бар ғой, енді хабаршы ғой. Ол енді Алланың бұл енді хикметіне біздің ақылымыз жете бермейді ғой. Сондықтан әрбір адам өзінің атын қойылған атын қадірлесін, яғни оны есімге айналдыру үшін онда әкесінің ұлы болсын, атасының тегі болсын, оп ебін қосып алсын. Себебі ертең қазақ тілі бұл құдіретті біз қағдетін құдірет әлемге ашылғаннан кейін кез келген орысты мынау қазақтың ұрпағы деп атайтын болады. Біз орыс деген емес, орыстар біз қазақ болдық дейтін болатын болады. Мінекей Ивановтар ертең ол қазақтың ұрпағы деп атайтын болады. Біз оны қорқуға болмайды. Себебі Құдайға ортақ қой, әлемді ортақ, сөзді ортақ, бәрі Құдайдан ғой. Орысты Құдай жаратты ғой енді. Міне біз осыған келуіміз керек. Сондықтан мынау бұл бірте-бірте мына христиандардың бұл ватқандар айтып ватқанды біз оны білуіміз ол керек. Бірақ енді айналып келгенде ертең мына қазақтың бүкіл әлем біздің ар білімі, яғни аруақты өлілерді сыйлау, қадірлеу, олармен жалғану, өлілермен қарым қатынас жасау, барлық айналып келгенде біздің қазіргі қазақтың осы дәстүрімізден, киімімізден, әдебімізден, сөзімізден туындайды. Осыны міндетті түрде әлем үйренетін болады. Міндетті түрде бұған бірақ есік ашу үшін бізге қазір қандай да болсын мына иманы бар, осы бұрын қазақ дәстүріне жәрдем беретін басшы келу керек.